сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар сонымен біз математикалық сауаттылық бойынша экспресс марафонымызды бастасақ жиырма екінші сабақ геометриялық мағынадағы есептерге келіп жеткен екенбіз сонымен біз осы уақытқа дейін барлық есептеріміз яғни алгебра тақырыбы бойынша болған болатын былайша айтқанда математика енді соның ішінде біз енді геометриялық есептерді шығарып үйренетін боламыз симетриялық есептер бірінші тақырыптардан тұрады алдағы уақытта олай болса сабағымызды бастасақ бірінші есептен бастап назар аударыңыздар бірінші есеп бізде берілген табан квадрат пішінді қуысты қалау үшін 20 кірпіш қажет табан қабырғасы осыдан үш есе үлкен квадрат пішінді қосты қалап шығу үшін қажет болатын кірпіш шағы қараңыздар құрметті оқушылар бізде қандай да бір бастапқыда квадрат пішінді еден дейік оның ауданы бізде ұзындығы x-ке, ке ені ке тең болсын онда оның ауданы бізде s тең x квадрат ұзындығы мен енін көбейткен кезде оның ауданы ик квадратқа тең болады иә құрметті оқушылар осыған бізде тоғыз кірпіш кетеді екен ал енді осының едені оның едені осыдан үш есе үлкен квадрат пішінді қуысты қарап шығу үшін үш есе үлкен болса ондай болса бізде оның ұзындығын үшке көбейтесіздер яғни үш икс ұзындығы енді үш икс тең квадрат пішінде онда оның ауданы қанша болады құрметті оқушылар s тен үш икс тің квадраты үш икстің квадраты тоғыз икс квадрат ә, енді бұған қанша кірпіш қажет ә, мына жерде икс квадрат тоғыз емес жиырма кірпіш қажет екен иә яғни x квадрат, ә, квадрат пішінді еденге жиырма кірпіш қажет ал тоғыз ик квадрат пішінді ә, еденге қанша кірпіш қажет демек тоғызға не істейсіздер көбейтесіздер жиырманы ол тең болады жүз сексен демек жүз сексен кірпіш қажет екен құрметті оқушылар а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен келесі есеп шаршы қабырғасының осы шарға ә, осы шаршыға іштей сызылған шеңбер радиусына қатынасын табыңыз дейді жақсы сызбасын сызып көрелік. шаршы болса ә, оған іштей сызылған шеңбер шаршының қабырғасы мысалы бізге а ға тең болсын шашының қабырғасы иә а ға болар болатұғын болса онда оған іште сызылған шеңбердің радиусы қаншаға тең болады құрметті оқушылар аған іште сызылған шеңбердің радиусы центрінен қабырғасына түсірілген биіктік иә былайша айтқанда мынаның барлығы яғни ол осы қабырғаның жартысына тең болады яғни а бөлінген екі болды ғой демек шаршы қабырғасының оған іштесілған шеңбердің радиусына қатынасы яғни а бөлінген а бөлу екіге қатынасы ә? сонда тең болады ол ә? а көбейту адан екі а менен да, ә? а қысқарады да ол тең болады мынау бір иә сонда екі бөлу бір бөлшектің алдында екі бөлімінде бір қалады ғой екі бөлу бір қатынаста яғни а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен түсінікті ғой құрметті оқушылар иә әрмен қарай кеттік куб ішіндес қораптың ішін радиусы бір сантиметрге тең екі жүз он алты шармен толтыруға болады демек ә, бізде куб ішіндес қандай да бір қорап бар екен осының ішіне 216 шарик сияды. Не? 216 шарик сияды. Ол шариктің радиусы қанша қатен дейді құрмет оқылар? Қараңыздар, радиусы бірге дейін болады. 216 шар бар. Енді қарайтын болсаңыздар, осы жерде 1 сантиметрлік, әне радиусы 1 сантиметр болса, онда осының күшіне 216 шар сияды. Қараңыздар құрмет оқылар, осы жерде екі жүз он алты яғни екі жүз он алты шарик болса онда ұзындығынан да биіктігінен де енінен де яғни ұзындығынан яғни былайынан да бірдей шарик былай қарай да шариктің саны бірдей және жоғары қарай да шариктің саны бірдей демек ол қандай да бір санның кубы а ның кубы ол тең болады екі жүз он алтыға түсінікті ғой иә ұзындығына өйткені бізде кубтың ішіне салынған иә шариктер өлшемдері бірдей енді осы шариктерді яғни шарларды и а бұл қай санның кубы екі жүз он алтыға тең алтының кубы екі жүз он алтыға тең иә құрметті осыны табуларыңыз керек яғни а тең алтыға демек құрметті оқушылар ұзындығынан да енінен де биіктігінен де алты шар орналастырылған түсінікті ғой иә алты алтау алтаудан алты қатардан барлығы сонда яғни былайданал біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау да алты шар былай қарайды біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау былай қарайды біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау деген сияқты түсініп отырсыздар ғой сонда ішіне барлығы екі жүз он алты шар кеткен енді қараймыз бір шардың радиусы бір сантиметр болса онда оның диаметр болды, диаметрі қандай болады құрметті оқушылар диаметрі радиустан екі есе үлкен болады ғой барлық уақыттан иә екі көбейтілген бір радиусы бірге тең сонда диаметрі екіге тең қараңыздар диаметрі екіге тең болатын болса осылай орналасқан зона бойы иә биіктігінен алты шарик орналастырылған болса онда алтыны екіге көбейтесіз тең он екі демек бұл жалпы кубиттің қыры он екі неге тең екен он екіге тең екен иә он екі сантиметрге тең түсінікті ғой сантиметр болса сонда алты шарик сияқты түсінікті ғой диаметр екіге тең болатын алты шарик шияқты енді осы қорапты радиусы 2 сантиметр болатын қанша шармен толтыруға болады радиусы 2 сантиметр болатын болса онда оның диаметрі қанша болады құрметті оқушылар екіні екіге көбейтесіздер тең төрт диаметрі төртке тең болады ал бізде оның диаметр төртке тең болатын шарик яғни шар бізде ұзындығы яғни қырының ұзындығы он екі сантиметрге тең кубқа биіктігі бойынша қанша шар кетеді есептейік яғни он екіні сіздер төртке бөлесіздер иә диаметр сонда ә? үш сонда былай қарай ұзындығынан үш шар шығып кетеді біреу екеу үшеу үшеу ғана иә ұзындығынан да биіктігінен де біреу екеу үшеу біреу екеу үшеу деген сияқты осылай үшеу үшеу үшеуден демек оны үштің кубын табасыздар иә үшеу үшеуден шығатын болса үштің кубы жиырма жеті демек радиусы екі сантиметр болатын қанша шармен толықтыруға болады екен жиырма жеті шармен толықтыруға болады екен түсінікті ғой оқушылар иә болған болса да келесі есепке көшейік бұндай мәтіндегі есептер міне осылай түсініп шығару керексіздер яғни yani, барлық уақытта естеріңізде болсын әртүрлі мәндер келеді яғни yani, қандай да бір санның кубы ол екі жүз он алтын куб екі жүз он алты яғни ол қанша ә, шарик сиятындығын есептеп аласыз бірінші сонымен диаметрі бойынша диаметрін яғни сол шариктің санына көбейтіп қабырғасын тауып аласыздар қабырғасын жаңа шыққан жаңадан пайда болған жаңағыдай егер осындай болған жағдайда деген оның диаметрін көбейтесіздер да яғни одан шыққан диаметрді бөлесіздер яғни он екіге қырын иә түсінікті қанша шарик сиятынын білсеңіз ары қарай соның кубын таба жеткілікті ең бастысы түсіну оқушылар есептің мағынасын келесі есеп төрт бұрышы екі квадратқа және екі тік төрт бұрышқа бөлінген суретті пайдаланып абсд төртбұрышының ауданын табыңыз енді қарайтын болсақ мынау енді бізге белгілі мынау қызылменен бояп қойғандарын көрсетіп қойғандарын қараңыздар тіктөртбұрыш болатындығы белгілі ғой өйткені квадратқа ұқсамай тұр бар иә соның астында тұрған осы тік төртбұрыштың астында тұрған бұрыш ол шаршы болып тұр демек 144 сантиметр болса онда мына ұзындық құрметті оқушылар қаншаға тең шаршының аудан 144 болса онда оны қабырғасы он екіге тең ғой мынау он екіге тең мынау он екіге тең ұзындық мына жерде он екіге деген сияқты иә түсінікті ғой он екі он екі мына жерде он екі демек мына жерде он екіге ұзындығы он екіге тең болса енді қараңыздар мынау ұзындығы он екіге тең болса мынау қырық сегіз болса онда мынаның ұзындығы қанша болады ме оқушылар төртке тең болады ғой <клес> енді мынау он екіге мынау төртке тең болды демек мынау шаршы екі шаршы деген демек мынау да шаршы болады мынаның да ұзындығы төртке тең сонда құрметті оқушылар бізде төрт төрт он екі сонда а б қабырғасының ұзындығы он алты қабырғасының ұзындығы он алты түсінікті ғой өйткені да 16-ға тең яғни с бізде не болып тұр шаршы болып тұр он алтының квадраты тең екі жүз сантиметр квадрат екен түсінікті ма құрметті оқушылар яғни а бц д бүршінің ауданы екі жүз елу алты сантиметр квадрат келесі есеп тік ауданы он болса онда боялған бөлігінің ауданы неге тең дейді жақсы бұл есепті шығару үшін құрметті оқушылар қараңыздар тіктөртбұрыштың ауданы он екі тіктөртбұрыштың ішінде бірнеше шаршы берілген қарап тұрсаңыздар иә бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір он барлығының өлшемдері бірдей он екі шаршы берілген демек әрбір шаршының ауданы бірге тең деген сөз иә өйткені тең болып тұрғандтан мынау да бірге тең бірге тең деген сияқты түсініп жатрсыздар ғой құрметті оқушылар иә мынау да бірге тең барлығының жалпы аудандары бірге тең енді қараймыз құрметті достар мына жерде мына сызықпен көрсетіп қояйын қызылменен боялған иә осы жерде қарайтын болсаңыздар қызылмен бөліп қойған жерде мынаның ауданы құрметті оқушылар барлығы тоғыз иә осы қызылменен бөлінген және қоршалған мынаның барлығының ауданы жалпы ба, қаншаға тең тоғызға тең өйткені тоғыз квадрат бар енді осының осын, боялғанның ауданын табу үшін соның жартысы қақ ортасынан диагоналменен қиған кезде диагональ арқылы бөлген кезде осы шаршыны кез келген тіктөртбұрышты тү, ә, естеріңізде болсын диагональдарын қосатын болсақ тік төртбұрышты ол аудандары тең екі бірдей бұрышқа бөлінеді демек тоғыз болса мынаның барлығы онда ол екіге бөлінеді теңдей Тоғыз екіге бөлсеңіз төрт жарым демек мынау төрт бүтін оннан беске тең мына боялған бөлік төрт бүтін оннан беске тең енді мына жердегі мына бөлік қараңыз мына бір шаршының ішіндегі бұның ауданы бірге тең болды ал мынау жартысы сонда бірдің жартысы нөл бүтін сонда аудан қосасыз пен нөл бүтін оннан тең бес яғни бұның ауданы беске тең а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады келесі қыры отыз сантиметр текше тәрізді ыдыс сумен толтырылған оған қанша литр су құйылған анықтаңыз дейді так қыры отыз сантиметр текше тәрізді ыдыс дейді яғни оның көлемі бізде құрметті оқушылар қанша болады кубтың көлемі отыз сантиметрдің кубы ғой солай ма яғни бұл отызды өз өзіне үш рет көбейтсеңіз жиырма жеті мың сантиметр куб енді қараңыздар құрметті оқушылар бізде мынандай нәрсе бар бір литрде ол бір литрге жүз сантиметр куб бар а мың кешіріңіз мың сантиметр куб бар түсінікті ма бір литрде мың сантиметр куб бар а, және де бір литрде нөл бүтін мыңнан бір метр куб бар түсінікті ма жақсы иә расында да өйткені бізде метр куб бір метр кубта жаңағы бір миллион сантиметр куб бар демек ол мың сантиметр кубқа айналады ғой түсінікті ма міне осы өлшем білікті жазып алсаңыздар керек болады қоршап жазып алыңыздар енді қараңыздар бізде жиырма жеті мың сантиметр куб бір метр кубын яғни Ә, кешіңіздер бір литріңіз мың сантиметр куб болатын болса онда жиырма жеті мың сантиметр куб ол жиырма жеті литрге тең болады иә жиырма жеті мыңды мыңға бөле саласыздар сонда жиырма жеті литр сонда б нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен түсіндіре алдым ғой құрметті оқушылар иә келесі есеп бөлмедегі тік пішінді бір теридидардың бетінің ұзындығы мен ені сексен сантиметр және алпы сантиметр Қарай былай қарай алпыс былай қарай сексен екен сексен сантиметр және алпыс сантиметрлік теледидар берілген а, сол теледидарға ұқсас а, үшінде екінші теледидардың диагоналі екінші ди, ә, теледидар берілген бірақ та оның диагоналі берілген екен құрмет оқушылар тек қана диагональ ұқсас деп жатыр ұқсас болатын болса құрметті оқушылар демек бұлардың сәйкес жалпы мына жерде де мынау алпыс болса мынау сексен болса бізде тікбұрышты үшбұрыш шығады да онда оның диагоналі алпыстың квадраты мен сексеннің квадраттарының қосындысы жүздің квадратына тең ғой иә үш мың алты мың төрт жүз екеуі он болады ол яғни мына жерде жүздің квадраты екендігін көреді онда оның диагоналі жүзге тең ал мынаның диагоналі елуге тең деп тұр ұқсас болатын болса естеріңізде болсын құрметті оқушылар мына жеріңіз x, мына жеріңіз y болса ұқсас болатын болса бұл екі, не онда олардың қатынастары өзара тең болу керек yani яғни сексен бөлу икс сәйкес қа, қабырғаларының қатынастары өзара тең болу керек ұқсас пішінде деген сөз түсінікті ма сексен бөлінген x, тең болады алпыс бөлінген игрекке ол тең болады 100 жүз бөлінген елуге түсінікті ма жүз бөлінген елуге яғни сәйкес қабырғалардың қатынастары яғни сексен бөлінген x алпыс бөлінген y жүз бөлінген елуге тең болады яғни қатынастар өзара міндетті түрде тең түсінікті ғой бұл ұқсастық коэффициенті деп аталады кейде көп есептерде жалпы ұқсастыққа байланысты есептерді осылай шығарасыздар түсінікті ғой сәйкес қабырғалардың қатынастары өзара тең осы ережені жазып алыңыздар мысалы кез келген үшбұрышта ғана жүреді ол жақсы ма мына үшбұрышпенен келесі екі бір екінші үшбұрыш берілсін мысалы бір үлкендеу бола қойсын мысалы осындай екі үшбұрыш берілетін болса жазып алсаңыздар мысалы мынау а мынау б мынау с болсын а бір мынау б бі, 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 бір с бір болатұғын болса онда бізде а б ның а бі қатнасы, болады, бі сінің, бі бір в бірге қатынасы кем болады б с ның бір сі бірге Ә, және а с а бір с бірге қатынастары өзара тең болады егер бұл екі үшбұрыш ұқсас болса ұқсастық белгісі міне мынау ғой егер а б с үшбұрышы а бір в бір с бір үшбұрышына ұқсас болса онда олардың сәйкес қабырғаларының қатынастары өзара тең болады оны ұқсастық коэффициент к қа әрпімен белгілейді түсінікті ғой сонда енді қараңыздар мына сексен бөлінген икс енді икс пен тауып ала осы жерден 80 бөлі x-тен 100 бөлі елі бұл 2 кетен. Демек, x табатын болсаңыз, бұл еде 80 неше бөлігінде 2 кетен бұл, x-тен yani 40-қа. Дәл сол секілді 60 бөлінген y-тен қанчаға дейсер тағыда 2-е, 100 бөлі елі оғын. Сында y-тен 30-ға. Демек, мұнаның ұзындығы бізде қанчаға 40-қа мұнаның ұ бізде отызға тең болды осы теледидардың ауданын табыңыздаен сантиметрмен иә былайша айтқанда отыз сантиметр қырық сантиметр осы кіші телевизордың ауданын сонда 30 сантиметрге қырық сантиметрді көбейтсеңіз қанша болады он екі ә, үшке төрт он екі екі сантиметр квадрат болды енді жауаптарына қарайтын болсақ бізде дициметр квадратпен берілген екен бір дециметр квадрат қаншаға тең құрметті оқушылар сантиметр квадратпен өлшейтін болсақ бір дециметр квадрат ол бір дециметр он сантиметрге тең он сантиметрді он сантиметрге өлшесеңіз жүз сантиметр квадрат сонда мың екі жүз сантиметр квадратты жүзге бөлсеңіз он екі дециметрге тең иә он екі дециметр квадрат екен сонда жауап бізде ә, бұл теледидардың ауданы он екі дециметр квадрат с нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен түсіндіре алдым ой құрметті оқушылар келесі есеп қабырғасы жеті сантиметр шаршының қабырғаларының оталары сәйкесінше к л м н иә к л м н төртбұрышының ә? ә? ауданын табыңыз дейді яғни қараймыз бізде квадрат ә, берілген екен қабырғасы жеті сантиметрге тең шарша берілген екен мында жеті мұнда жеті мында жеті дейді енді осы жерден қабырғалардың орталарын қосатын кесінді қабырғалардың орталарын қосайық мынамен мынаны қосамыз мынанен мынаны қосамыз мынанен мынаны қосамыз және қосатын болсақ бізде қараңыздар мынаның ұзындығын табуға болады иә бізде құрметті достар иә мынаның ұзындығын табуға болады мынаның ұзындығын табуға болады және мынаның ұзындығын табуға қараңыздар осы жерде орталарын қоссақ мынау үш жарымға тең мына қабырға да үш тең барлығы үш жарым үш жарымға тең иә үш бүтін оннан бес үш қараңыздар мынау барлығы қарайтын болсаңыздар мынау үшбұрыштар тең қабырғалы тең бүйірліш шіпірш... бұрыш, ә, э, тең бүйірлі тік бұрыш бұрыштар келеді ғой. Катеттері тең, Онда мынаның ұзындығы да x-ке болады, нау, 90 градус болса, бізде мына екеуі, бі, 45 45 градус деген сөз. Мына жердің барлық бұрыштары тең деген сөз. Демек, олған 8, 45 45 45 45 45 45 45 45 градустан болатын болса, демек нау, ортасы 90 градус өйткені 45 ке 45, ті қоссаңыз 90 енді мынау жазыңғы бұрыш жүз сексен болғандықтан 90 сексеннен тоқсанды демек мына бұрыштардың барлығы 90. яғни yani, квадраттың орта сызықтарын ә, қосқанда пайда болатын ішінде пайда болатын яғни ә, yani бұрышта квадрат болады деген сөз өйткені барлығының ұзындықтары ик ке тең иә гипотенузалар осы бұрышты тік түсінікті ма енді қараймыз осының икстің өлшемін табу үшін бізге мынау тікбұрышты үшбұрыш болып тұр ғой біреуі иә барлығ төртеуі де тең өзара тең тікбұрышты үшбұрыштар оның ұзындығын табу үшін мына гипотенуза x яғни yani x квадрат ол тең болады үш бүтін оннан бестің квадраты қосу үш бүтін оннан бестің квадраты ал бізде үш бүтін оннан бестің квадраты он екі бүтін жүзден жиырма беске тең оны тағы да он екі бүтін жүзден жиырма беске қосатын болсаңыздар ол тең жиырма төрт бүтін оннан беске иә құрметті оқушылар сонда x квадрат тең 24 төрт бүтін оннан бізге айтып жатыр а, KLMN Мау KLMN деген төртбұрыштың ауданын тап таптеп тұр ол квадрат екен белгілі болды сонда KLMN квадратының ауданы ол яғни x квадратқа тең ал ол x квадрат 24 бүтін оннан 5, 5 сантиметр квадратқа тең екен түсіндіре алдым ғой құрметті ол бізде сан ұсқасы болып табылады келесі есеп координаталар жүйесінде дейді а нүктесінің координатасы те минус 1, дейді а нүктесінің координатасы те минус 1. нүктесі берілген б нүктесі ордината өші бойынша қараңыздар Өші бойынша а нүктесіне симметриялы дейді жақсы біз алдыменен бұл нүктелерді белгілеп алайық иә так яғни иксі үшке тең игрегі минус бірге 1, екі үш y минус бір демек бұл нүктенің координатасы а нүктесінің координатасы түсінікті ғой енді айтып жатыр Ә, берілген б нүктесі ордината өсі бойынша а нүктесіне симметрия ордината өсі біз мына оy өсін айтып жатыр түсінікті ғой ал апсиса десе ой с өсін айтады ордината өсі бойынша б нүктесі а нүктесіне симметриял симметриялы десе демек былай қарай ұзындығы үш иә ордината өсінен яғни оy өсінен үш бірлікке ә, оңға қарай қашық онда демек үшбірлікке солға қарай қашық болатын б нүктесі яғни мына жеріміз, минус үш демек мына б нүктесінің координатасы минус үште минус бір б нүктесінің координатасын жазасыздар минус үште минус бір яғни ордината өзіне қарай симметриялы десе онда оның абсиссасы өзгереді да ординатасының координатасы өзгереді түсінікті ғой келесі с нүктесі өсі бойынша б нүктесіне симметриялы дейді с нүктесі өсі бойынша абсисса уже x өсі бойынша б нүктесіне симметриялы демек былай қарай төмен қарай ә, минус бір бірлік яғни о икс өсінің төмен жағынан бірдей бір деген қашықтықта болса онда жоғары қарай тағы да бір қашықтыққа көтеріледі яғни бір координатасы с нүктесінің координатасы демек бізде қанша болып тұр құрметті оқушылар минус үште бір осылай жазып алыңыздар және айтқан д нүктесі ордината өсі бойынша с нүктесіне дейді. ордината ол о иек өсі бойынша иә демек д нүктесі монда орналасқан екен д нүктесінің координатасы бізде үште бір сонда осы жерде пайда болған а төрт төртбұрышының ауданы нешеге тең а б сд төртбұрышы міне көріп тұрғандарыңыздай қосатын болсақ бізде тік төртбұрыш шығып жатыр иә барлығы симметриал нүктелер ордината опсиса нүктелеріне қарасақ барлығы енді оның ауданын табу үшін біз мына жерде б с ның ұзындығы қаншаға тең бс ның ұзындығы қараңыздар онда бір бірлік жоғары бір бірлік төмен демек оның екі де. ал, ә, ұзындығы екіге тең ал дс ның ұзындығы сд ның ұзындығы дей салайық сд ның ұзындығы былай қарай үшеу былай қарай үшеу демек алтыға тең иә құрметті оқушылар ол тең алтыға демек бұның ауданы с аудан алты көбейту екі тең он екі яғни б нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен түсінікті ғой құрметті келесі есеп ауладағы балалар ойын алаңындағы сырғанақтың ортасы тік бағанмен бекітілген егер сырғанақтың ортасына орнатылған бағанның биіктігі бір бүтін оннан екі метр болса ортасына қақ ортасына орнатылған екен бір бүтін оннан екі метр болса сырғанақтың биіктігін табыңыз құрметті оқушылар бұл мынандай нәрсе бар яғни үшбұрыштың орта сызығы деген нәрсе мына жерде бізде үшбұрыш көріп тұрсыздар ғой яғни үшбұрыштың орта сызығы оның табанынан барлық уақытта яғни екі есе кіші болады яғни бізде мысалы мынау а ә, б с үшбұрышы болса мынау қандай да бір д нүктесі қақ ортасы болса а б қабырғасының мынау е нүктесі мысалы бс қабырғасының ортасы болса иә мысалы және мына ә, жерде қандай да бір ф нүктесі ә, а с қабырғасының ортасы болсын яғни а ф тең ф ға б е тең е ға және де б д тең а ға ол кезде есеріңізде болсын д е нің ұзындығы мысалы д менен е ні қосатын болсаңыз д е ол а ға параллель болады бірінші Ә, шарты егер ортасы болатын болса яғни ә, орталарын қосатын кесінді екі қабырған. ол үшбұрыштың ортасызығы деп аталады яғни yani, д -E бізде орта сызық мұнда тек қана д -E ғана емес де біз орта деп айта аламыз е ті де орта деп айта аламыз сәйкесінше д -E параллел параллель болады асыға жақсы ма және yani, ол д е -E ұзындығы д е -E ұзындығы ұзындығынан барлық уақытта екі есе кіші болады яғни yani, а бөлінген екі ол тең болады д е ге немесе керісінше а тең ә, екі есе асының ұзындығы д е ұзындығынан екі есе үлкен болады дәл сол секілді д фтікі де бсдан ә, екі есе қысқа ұзындығы және оған параллель деген сияқты түсінікті ғой иә сәйкесінше дәл солай фе де параллель және оның ұзындығынан екі есе кіші сонда бізде қарайтын болсақ орта сызықтар мына жерде бір бүтін оннан екі болып тұр ол мына биіктікке параллель осы сызық және оның биіктігінен екі есе кіші демек бір бүтін оннан екіні екіге көбейтесіздер екі бүтін оннан төрт деген жауапты белгілей саласыздар түсінікті ғой құрметті оқушылар иә келесі а тең қабырғалы үшбұрыштың периметрі он сегіз сантиметр болса онда бірдей шеңберлердің радиусын табыңыз енді бұл жерде құрметті оқушылар бірдей шеңберлер деп тұр демек тең қабырғалы үшбұрыш деп тұр тең қабырғалы үшбұрыш болса онда олардың радиустары тең периметрі он сегізге тең болатын болса абс үшбұрышының периметр 18 сегіз болса онда оның бір қабырғасы яғни а тең асы тең және б өзара тең барлығының ұзындықтары онда он сегізді үшке бөле саласыз ғой өйткені барлығының ұзындықтарының қосындысы он сегізге тең он үшке бөлетін болсаңыз 18 сегіз бөлу үш не үшін үшке бөлген түсінті өйткені үш қабырғаның ұзындықтары тең Бұнда алты демек бір қабырғасының ұзындығы а б тең алтыға а с тең алтыға б тең алтыға демек мынау радиусы алтыны екіге бөле саласыздар үш көріп тұрғандай сызбада мынау үш мынау үш мынау да үшке тең мынау да үшке тең үшке тең үшке тең радиусы үшке тең шеңберлер өзара жанасқан түсінікті ғой оқушылар иә келесі суретте тең қабырғалы үшбұрыш және екі биіктігі берілген егер үшбұрыштың боялған бөлігінің ауданы он бес сантиметр болса үшбұрыштың ауданын табыңыз дейді құрметті оқушылар осы жерде мен сіздерге бір нәрсе айта кетейін тең қабырғалы үшбұрыштың биіктігі ол әрі биссиктриса әрі медиана болып табылады яғни мынау бізде тең қабырғалы үшбұрыш болғандықтан ә, ол бізде мына биіктік болатын болса онда ол әрі бисектриса әрі медиана болады ал бізде үшбұрыштың медианасына байланысты мынандай қасиет бар ә, жазып алыңыздар егер кез келген үшбұрыштың ә, медианасы медианалар қиылысқанда пайда болатын үшбұрыштың ауданы мінекей мына жерде екі медиана қиылысқан кезде қандай да бір пайда болды ғой осының ауданы мысалы мынау а б болсын мына ә, д болсын а үш үшбұрышының ауданы адс ә, үшбұрышының ауданынан үш есе үлкен болады осындай заңдылық бар егер ә, бізде екі медианалар қиысқанда пайда болатын үшбұрыштың ауданы қандай да бір тен болса, сау, эс ке тең болса мысалы с а д с тең с ке болса онда с а б с ол медианаларға байланысты қасиет тек қана құрметті оқушылар жарай ма ол үш с ке тең болады яғни yani, оның ауданынан үш есе үлкен түсінікті ғой мынау эс ке тең болатын болса онда а б с үшбұрышытың ауданы үш с онда бізде а дс үшбұрышының ауданы қараңыздар ол тең болады 15 беске болып тұр демек а б с үшбұрышының ауданы мына жерде тең он беске болса онда үшті көбейте саласыздар он беске осындай қасиетті түртіп жазып алыңыздар медианасына байланысты тең қырық бес және медианаға байланысты қасиет медианалар қиылысу нүктесінде құрметті оқушылар үшбұрыштың төбесінен бастап төбесінен бастап осы сөзге назар аударыңыздар қабырғаның ортасына дейінгі қатынастар қиылысу нүктесінен екіде бір қатынасқа бөлінеді яғни мынау екі икс болса мынау ке тең ұзындығы түсінікті ма мынау мысалы екі ке тең болса мынаның ұзындығы игрек ке тең деген сияқты түсінікті ғой иә мына жерден мына нүктеге дейінгі арақашықтық игрек мысалы с д тең екі игек болса мынау д ф ке мынаны е дей салайын мысалы а д екі икс болса онда д е икске тең дәл сол сияқты б нүктесінен де біз медиана түсіретін болсақ мысалы мынау к түйесі болатын болса онда б д мысалы зт болса онда дк мынау ә, бізде екі зет болса онда мынау зет болады деген сияқты түсінікті ғой құрметті оқушылар иә осы қасиеттерді жаза отырыңыздар жақсы олай болса келесі боялған бұрыштардың қосындысын табыңыз дейді қараңыздар құрметті оқушылар бұл жерде бұрыштар берілген екен бізде мынау барлығы толық, толық бұрыш иә былай шеңбермен айналған кезде барлығы толық бұрыш үш жүз алпыс градусқа тең болады білесіздер иә енді қарайтын болсақ мына бұрышқа мысалы мына бұрышқа вертикал қайсы бұрыш мына бұрыш вертикал иә ал бізде вертикал бұрыштар мен мынағы бір деп қояйын бірінші бұрыш екінші бұрыш үшінші бұрыш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он бұрыш пайда болған екен мына бірінші бұрышқа вертикаль бұрыш алтыншы бұрыш түсінікті ғой иә екінші бұрышқа вертикаль бұрыш қай бұрыш сәйкес келеді жетінші бұрыш иә яғни вертикаль бұрыштар өзара тең болады барлық уақытта естеріңізде болсын яғни мынаның бұрыштың өлшемі яғни икс болса онда мынаны да ке тең болады деген сөз түсінікті ғой мысалы мынау екінші бұрыштың өлшемі y болса мына жеті де ирекке тең болады өлшемі түсінікті ғой мынау z болса мысалы үшке вертикаль бұрыш ол бізде қай бұрыш сегізінші бұрыш иә ол да z болады деген сияқты мынау k болса төртінші бұрышқа вертикаль бұрыш ол үшінші бұрыш ол да k болады деген сөз и бесінші бұрышқа вертикаль бұрыш мысалы бұл жерде қаншаға тең болады құрметті оқушылар қандай l дей салайық л болса онда мынау да оныншы бұрыш оған вертикал ол да градусы өлшем l екен енді қарайтын болсаңыздар барлығын қоссақ 2x болып тұр 2y 2k 2z 2l болып тұр енді қарайтын болсаңыздар олардың барлығы 360 градус яғни 2x енді барлығы 2 қой да x қосу y қосу қанша ә, z қосу k қосу l оның барлығы тең үш жүз алпыс демек x қосу y қосу z қосу k қосу ә? қосу l, ол тең болады үш жүз алпыс екіге бөл саласыздар жүз сексен градус түсінікті ғой демек мынау x, z, l, y, k. яғни yani x, y, z, k, l, жүз сексен градус демек мына боялған бұрыштардың қосындысы барлығы бар бұлардың қосындылары барлығы 180 градус деген жауапты белгісіздер түсінікті ғой өйткені өзара вертикаль бұрыштар өзара тең болғандықтан барлығы яғни yani боялған бөліктер барлығы тең демек ол қаншаға тең болады 180 жүз сексен градусқа тең болады екен түсінікті ғой келесі есеп бөшкенің үштен екі бөлігіне жүз литр су құйылған егер бөшкенің биіктігі нөл бүтін оннан үш метр болса онда бөшкенің табанының ауданын табыңыз дейді енді қараңыздар құрметті оқушылар үштен екі бөлікке яғни қандай да бір ыдыстың ә, сыйымдылығы икс дейік иә икс литр болған соның үштен екісіне су құйылған сол кезде жүз литр болған иә кешіріңіз жүз елу болған енді осы жерден икс табатын болсаңыз жүз елуді не істейміз құрметті оқушылар үштен екіге бөлесіздер ол көбейту екіден үш болып келеді жүз елуді екіге бөлсеңіздер жетпіс бес жетпіс үшке бөлсеңіз екі жүз демек екі жүз жиырма бес литр су сияды екен мынаған барлығы құрметті оқушылар иә яғни екі жүз литр су ал бізде екі жүз жиырма бес литрде қанша метр куб бар бағана біз айта кеттік қой бір литрге қанша метр куб кетеді құрметті оқушылар бір литріміз ол бізде бағана не деп айттық мың сантиметр куб дедік иә ал метрмен есептейтін болсақ ол нөл бүтін мыңнан бір метр кубқа тең түсінікті ғой иә бір литрдің мәні ол бір литр суға яғни нөл бүтін мыңнан бір метр куб кетеді яғни көлемі енді бізде қарайтын болсақ 225 литр бар демек 225 литрге осыны 225-ге көбейтесіздер ол 225-тің нөл бүтін мыңнан бірге көбейсеңіз нөл бүтін мыңнан 225 метр куб болады түсінікті енді қараймыз егер бөшкенің биіктігі нөл бүтін 13 метр болса дейді ә, так бұл метрді сантиметрге айналдырып көрейік өйткені жауабында сантиметр дециметрге байланысты есептер бар екен жарайды әзірге метр кубпенен тұра тұрсын енді қараймыз цилиндрдің көлемін табу формуласы былай құрметті оқушылар биіктік яғни yani, көбейтілген табанның ауданы бізде табанның ауданы сұрап тұр иә бөшкенің енді биіктігі нөл бүтін оннан үшке тең екені белгілі иә құрметті оқушылар ал бізде цирлиндрдің көлемі нөл бүтін жүзден жиырма беске тең екен нөл бүтін мыңнан екі жүз жиырма иә көлем бізде нөл бүтін мыңнан екі жүз метр куб болды ал биіктік нөл бүтін оннан үш с табан деп табанның ауданы түсінікті ғой қойдық енді табанның ауданын табу үшін нөл бүтін мыңнан екі жүз жиырма бесті бөлеміз яғни нөл бүтін оннан бөлесіздер ғой и с табанды табу үшін яғни метр куб енді қараймыз бұл мыңнан екі жүз жиырма бес жазайық мыңнан екі оны көбейту үштен он десек болады иә енді бөлеміз екі жүз жиырма бесті бөлсек бізде қанша болады жетпіс бес иә құрметті оқушылар мынау бір мынау жетпіс он мен мың қысқарады жүз жүзден жетпіс бес ал жүзден жетпіс бес тағы да қысқарады жиырма төрттен үш яғни төрттен үш немесе бұл нөл бүтін жүзден жетпіс бес деп нөл бүтін жүзден жетпіс бес бұл ө, метр куб болып тұр әзірге енді осыны сантиметр кубқа немесе дециметр кубқа айналдырайық нөл 175, метр куб бірінші жауап өйткен сантиметршімен және дециметрмен берілген дециметрмен айналдырып көрек, нөл бүтін жүзден жетпіс бес көбейтілген бір метрде қанша дециметр бар құрметті оқушылар он дециметр бар бір метр куб бір метр куб бір метр куб деп үш рет жазудың орнына он дециметр куб деп жаза иә өйткені бір метр кубта ә, бізде бір метрде 10 дециметр бар ал кубында уже он дециметр куб болады түсінікті ғой демек онның кубы бізде мыңға тең иә ның кубы 0.175-ті көбейтеміз. жетпіс бесті мыңға иә мың дециметр куб құрметті оқушылар біз бұл жерде бөліп жатырмыз квадрат екен ғой же біз метр куб деп қателесіп кеттім кешіріңіздер квадрат болады өйткені метр кубты Ө, сіздер мына жерімізде уже нөл бүтін оннан үш метр болды ғой мына жерде метр куб болды иә yani яғни метр кубты метрге куб бөлсеңіздер метр квадрат метр болады ғой бізде сонда кешіріңіздер мына жерде нөл бүтін жүзден жетпіс бес метр квадратты табуымыз керек екен иә нөл бүтін жүзден жетпіс бес метр квадрат ол яғни нөл бүтін жүзден yani жетпіс бес көбейтілген жүз сантиметрдің квадраты иә яғни өйткені бір yani, метрде жүз сантиметр бар ғой ол тең ә, бізде қанша болады жүзді екіге көбейтсек он мың сантиметр квадрат ал жетпіс бесті он мыңға көбейтсеңіздер жеті мың бес сантиметр квадрат болып кетеді енді дециметр бойынша көрейік нөл бүтін жүзден жетпіс метр квадрат ол ә, нөл бүтін жүзден жетпіс бес көбейтілген он ә, квадраты Кені квадрат қой ол тең жүз жүзді яғни онның квадраты жүз ғой жүзді нөл бүтін жүзден жетпіс беске бөлсеңіздер жетпіс бес дициметр квадрат демек жетпіс бес дициметр квадрат деген жауап болу керек бізде мына жерде ондай жауап жоқ демек бұл жерде қате кеткен болуы мүмкін жауабында мүмкін мына жерде жетпіс бес дициметр квадрат болу керек болған жақсы ма құрметті оқуылар өйткені жауапқа сәйкес келмей жатыр бірақ іш, біздің есептің шығару жолы өте дұрыс ешқандай қателік кеткен жоқ келесі есепке қарайық төменде берілген фигураның ауданын табуға арналған өрнекті көрсетіңіз дейді фигураның ауданын табуға байланысты өрнек жақсы қарайық біз мына жерде тіктөртбұрышқа шыға бөле салайық мынаның ұзындығы яғни б ға тең болады мынау а болса мынау аралық бізде қараңыздар барлығы а болғандықтан а мынау ұзындық бізде қызылменен көрсетілген бұл а азайтылған с ға тең болады келісесіздер ғой сонда мынау ә, боялған қызыл штрихпенен бояп қой оның ауданы с иә ол тең болады д көбейтілген а минус с д ны ә? а азайтылған с ға көбейтеміз өйткені тік бұрыш енді боялмаған бөліктің ауданын табатын болсақ бұл с бір дейді мына с екі дейік с екі яғни а көбейтілген б ға тең а ә, көбейтілген б ға тең енді жалпы сі табу үшін бұл эс бір мен эс екіні қоса саласыздар яғни а көбейту б қосылған а көбейту д және азайтылған д көбейту с деген жауап болу керек құрметті оқушылар ондай жауап бар мәтін қарайық яғни бұл жерде а жауабы сәйкес келеді екен а ны жақша сыртына шығаратын болсақ б қосылған д азайтылған ә, с көбейтілген д де деген яғни д көбейту с с көбейту д деп болады яғни а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен жалпы бүгінгі тақырып бойынша әлде де біз көбірек есептер талдайтын боламыз құрметті оқушылар ә, есептер түсінікті болды ма есептер түсінікті болса онда келесі сабақта құрметті оқушылар кездескенше сау саламатта болыңыздар